Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында тараптар екел қарым-қатынасы стратегиялық серіктестік және одақтастық рухында дамып келе жатқанын атап өтті. Президенттер екел үкіметтерінің сауда-экономикалық, инвестициялық, өнеркәсіптік және мәдени-гуманитарлық салаларда үйлесімді іс-қимылдарын жоғары бағалады. Сонымен қатар халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасып, алдағы кездесулердің кестесін пысықтады.